дөрек айтқан дәрігерлер де болды, бір басқа бір көзде жарайды деп. Оның бір көзінің қарашығы туа бітті жоқ. Арманым екі көзбен бірдей көрсін деді. Өскенде кім болғым келеді? Өскенде журналист болғым келеді. Анасының қаратуға жағдайы жоқ, ал Айназдың соңғы үміті қарекетте. Мама, осы отадан кейін егер де жасалса, екі көзбен көрген қалай болады екен деп айтады. Өз көзімен көргім келеді деп. Дәрігерлерде болды, бір басқа бір көзде жарайды деп. ...2008 жылдан бастап дәрігерлердің отасынан кейін олар айтты ғой, болды енді көрмейді қызыңыздың көз. Басқа шет елдерде жасалады, бұндай ота бізде Қазақстанда мүлдем жасалмайды деп айтты. Шынымды айтсам, күдерімді үздім. Тіл шыққаннан бастап, мектептің табалдырығын аттағаннан бастап, мама осылай, менің көзім неге Алла осылай жаратты, маған айтады деп. Бәрі күледі мен маған деп. Неге көзің атысып тұрады, неге төбеге қарап тұрады, неге басқа жаққа қарап тұрады. Алдында жа линзасы түсіп қан кезінде міне ағарып кеткен, Айназдың көзі жаман болып кеткен деп. Жиі айтылады ол сөз. Неге мамам осылай мен көзімді жаратты Алла, неге басқа балалар сияқты мысалы мен болмаймын деп айтады. Бірақ жауабын енді дәрігерлердің өздері айта алмайды жауаптарын. Қыз бала кең дүниені анасы арқылы көреді, анасы арқылы таниды. Білмегенін, түсінбегенін анасынан сұрайды. Қуанышы мен мұңын, құпиясы мен сырын анасына айтады. Өйткені ол үшін өмірдегі ең жақын, ең құдіретті адам анасы. Ал қызына көмектесу үшін анасы қандай қарекет жасай алады? Армағайын, ұлттық арнада қарекет бағдарламасы. Айназ дейтін қызымыз, жасы онда, туа бітті, бір көзінің қарашығы жоқ, анасының көрсетпеген жері жоқ, анда барған, мында барған, ақыр аяғы бұл Қазақстанда мұндай ота жасалмайды, тек шетелде кәне, шетелге кәне барып көрсетіп, қалпына келтіруге болады деген ақыл кеңестер берілген екен, бірақ оған көп ақша керек дейді, амалы қалмаған соң, барар жері болмаған соң, соңғы табан тіреп отырған жері қарекет. Бірге қарекет жасайық дедік, келісті. Одан не шығады? Бүгін хабар барысында өздеріңіз көре жатарсыздар. Гүлжахан апа келіп отыр, Гүлжахан Әбубәкірқызы, Айназдың нағашы апасысыз. Маяның анасы, солай ма? Маяның анасы. Айназдың жасы онда. Сіздің қызыңыздың қызы ғой? Мен қызымның қызы. Қанша балаңыз бар? Өзім баламда, төрт ұл бір қыз. Төрт ұл бір қыз. Мая жалғыз қызыңыз? Жалғыз қызым. Айназ Маяның жалғыз қызы. Екі ағасы бар ғой алдында Айназдың, е? Екі ағасы бар. Туғаннан осындай болды ма? Туғаннан осындай болды. Не қыл деді? Дәрігерлер не қыл деді? Дәрігерлер грипптен асыла жеңе берген деді. Іште жатқан кезде? Іште жатқан кезде. Тұмаудың салдары дейді. Көрсетті ма? Қаратты ма? Көрсетті. Бармаған жер жоқ. Алматыда операция болмайды дейді жасалуға. Соның өз Москваға жасайтын болып, сояқ жасайтын болып жатыр ғой енді. Мәскеу жасайтын болып жатыр ма? Қанша ақша керек дейді? 14 мың доллар дейді ма, білмедім енді. Сөй дейді. Қысқаша осындай жағдай. Дәл қазір сол. Қызым квартирада тұрады. Отбасы туралы, иә. Қазіргі күнделікті өмірі жайлы сюжет көрейікші. Экранға жер салыңыздар. Мамама мен айттым, қарекетке хабарласа деп. Себебі Москвадан хабарласқаннан кейін білмедік. Не, қалай ақша табуды.
содан кейін сіздер келіңіздер. Мына көзге линза таққанда кішкене көзге ауырлық түсіреді да, сосын тақтадағы жазуды дұрыс көре алмаймын. Басында бірінші партада отқанда көрдім да, и өзім үшінші партаға ауыстым, и онда кішкене көре алмадым. Бәрі қарайды көзі қисыққа. Линза себебі шетке қарап тұрады, сондықтан мен өте алмаймын. Себебі арманым екі көзбен бірдей көрсем екен. Өскенде кім болғым келеді? Өскенде журналист болғым келеді. Әр таңды атырамын үмітпенен, бәрі жақсы болады деп үміттенем. Өмірдің ағымымен жүзіп келем, тағдырдың сынағы деп көріп келем. Бұл бізге берілген сынақ шығар, түңіліп қапа болсам сағым сынам. Сол үшін күресемін, мойымаймын, жеңіп шығам бір Алланың қалауымен. Сұраймын бір Алладан денсаулықты, дұға қылшы аналар ақжаулықты. Бұл өмір аямайды, әлсіздерді сол үшін болу керек талпынысты. Жанымдағы аяулы анам мені, әлпеш деп аялайтын банам мені. Әр қашан алға қарай жетелейтін аман болшы, мұқты болшы анам мені. Айназдың жағдайы осындай. Қарекетті үнемі өзі көріп отырады екен, анасына да өтініш жасаған өзі екен. Хабарласыңызшы, Назеркенің хабары да маған қатты әсер етті. Назеркеге де қолынан келгенше көмектесіп жатыр ғой ел жұрт. Мүмкін бізге де қол ұшын созар деп анасына өтініш жасағаннан кейін анасы бізге хабарласып, содан кейін бүгінгі хабарды ұйымдастырдық. Оқуға деген ынтасы қалай, Айназды? Жақсы оқи ма? Жақсы оқиды. Әрине, ана балас үшін бәріне дайын. Айназдың анасы тіпті хабарласқанда керек болса, мен қызыма өзімнің де бір көзімді берер едім деп айтқан. Мәскеуге барыпты, сол Мәскеуде Израильдің мамандары ота жасайды екен, соған барсам деп кәдімгі қарекет жасап жүр екен, ол жаққа жіберген анкетасында қабыл алып, келсеңіздер, келіңіздер, жасаймыз, бірақ қаражаты осындай деп белгілеп берген екен. Содан кейін біз мәселенің мән жайын білу үшін не істеуге болады, қалай істеуге болады, Мәскеуге апарсақ не істеу керек деген оймен қарекет жасадық. Сюжет көрейік. Көзіңді жапшы. Мына жерде бір деңке бар ма? Жоқ. Көрінбейді? Жоқ. Даже қол жүрген ештеңке сезілмейді ма? Газы бар ма? Жоқ па? Түк ешқандай жарық сезіп тұрған жоқсың ба? Сол жаңа тулғалы бір. Көрмейді. Мен айтты ғой, врачтар көреді. Іске жүрмейді. Жоқ, көреді, бірақтан енді керектіні көрмейді да, 100% емес, только бес қатарды оқып тұр. Қалғанын көрмейді. Көреміз. Может, минус бар шығар көзінде, плюс бар шығар. Соны анықтау керек. Если керек болса, сосын очки шешеміз. А пока мына 110 и 108-ді өтіп келіңіздер. Хорошо. Алматыдағы көз аурулары институтының балалар бөлімшесіне апардық, толық тексерттік, қараттық, көрсеттік. Әзірге толық шешімі шыққан жоқ. Ағалары студент па? Алды студент деді ғой деймін. Иә, 16 ағасы студент. Екінші ағасы 7-ші сыныпта оқиды. Менің естуімше, Айназдың анасы Маяның өзі, біз жаман ауру дейміз, соған ауырыпты ғой. Қашан? 4-5 жыл болды ауырғанына. Содан жазылып шықты ма сонда? Жазылып шықты. Жазылып шықты.
Әйтеуір жеңіп шықты, балалардың... Ауруды жеңіп шықты. Ауруды жеңіп шықты, иә. Айназдың әкесі қайда? Ажырасып кетті, 2 жыл болды. Сол келіншек ауырғаннан кейін тастап кетті? Ауырғаннан кейін кетті. Осы қожалықтың арқасында ажырасып кетті екеуі. Сол. Хабарласып тұрам екен? Жоқ, жоқ, хабарласпай. Балаларына? Ол келіншек алып алды. Алимент төлей ма? Төлемейді, төлемейді. Енді көмек дегендей. Сюжет көрейік. Тексеріп жүріп жатыр, қаратып жатыр, бәрін көрсетіп жатыр. Біз әңгімелесе тұрайық. Менің естуімше, Майя тағы да әпкесі мен жездесінің бір қызын асырап алған ба? Жоқ, ешкімді асырап алған жоқ. Асырап алған жоқ. Үйінде кім бар, бір қыз бар? Мойнқұмдағы әпкесінің қызы ғой, студент. Үйінде. Онда әкешесі өліп қалған. Әкешесі қайтыс болып кеткен? Қайтыс болып кеткен. Жаман аурудан қайтыс болып кеткен, соғы жүреді қазір. Маяның үйінде? Маяның үйінде жүреді, квартирасында. Мая өзі қайда тұрады? Мая Көксайда тұрады. Жоқ, Мая өзі сол бағып отыр ма жаңа қызды? Бағып отыр. Ол жасы нешелерде? 17 ғой. Бой жетіп қалған екен ғой? Өзі қайда жұмыс істейді Маяның өзі? Мектепте мұғалім. Мұғалім. Қайда тұрып жатыр дедіңіз бағанып? Квартирада тұрып жатыр. Жер тамда. Кредиті бар, квартирасы бар, болғанда қиын енді. Бала шағасына... Ағалар көмектесіп тұра ма төрт ағасы? Төрт ағасы қайдан, бәрінің семьясы бар, өздерінің бастарында кредиттері бар. Бала шағалар бар, 5 баладың арғайсында. Көмектесе алмайды олар. Ары қарай сюжет көреміз. Майя, Айназ, екі қыз екеуі келді. Қалған әңгімені өз ауыздарынан естейміз. Ортамызға шақырайық. Келіңіздер. Кел алайық. Кім болғың келеді? Журналист. Не үшін? Жұлдыздарды көргім келеді. Жұлдыздарды көру дейтін қиын емес қой. Түнде шығасың қараңғы түнде, далаға қарайсың, далада қарасаң жұлдыздар дейтін самсап тұрады. Сен басқа жұлдыздарды көргің келе ме? Иә. Қандай жұлдыздар? Әншілердің ме? Иә. Өткен жолы Назеркенің хабарын көрдің ба? Иә. Ұнады ма? Иә. Назеркенің көрдің ба? Сондай бір мінезі ашық, сондай. Иә. Арбада отыр, үнемі сирек отыр. Соған қарамай кәдімгі көңілі сондай да. Иә. Ал сенде не? Екі аяқ жүреді. Солай ғой? Иә. Мектепке барасың. Иә. Емін еркін жүресің. Алматыны кеп көрдің. Ұнады ма? Иә. Ұнады ғой? Иә. Ал бір көзді қалпына келтіру қазір түкте қиын емес. Адамдар, мына әсіресе қыз балалар түріне көп мән береді. Ал шын жігіттер әдетте қыз балалардың көзіне мән бермейді. Оның көңіл күйіне, мінезіне, жүрегіне көңіл бөледі. Иә, жақсы оқитынына көңіл бөледі. Сен жақсы оқиды деп естідім ғой.
Я. Бес деп па бәрі? Жоқ, төрттер бар. Төртте бар. Негізі көбісі бес. Е. Бірдекілі төрт бар. Солай ғой. Қай сабақты өте жақсы көресің? Математика. Онда ақылды қыз болып тұрсың ғой. Е. Солай ғой. Мхм. Тағы қолыңнан не келеді? Тамақ жасау. Тамақ жасай аласың ба? Е. Он жасында тамақ жасай аласың ба? Е. Қандай тамақтар? Барлық. Не, қалай жасалады? Сол керек болса болды. Кез келген тамақты жасай аласың? Е. Рецептін көріп аласың, керек болса. Өзің жасай бересің. Е. Мықты болдың ғой. Қолынан тағы не келеді? Үй жинаушы. Келеді. Келе ме? Е. Мхм. Қара, сабақты жақсы оқу келеді, тамақ жасау келеді, үй жинау келеді. Саған жетіп жатыр әзірге. Басқа бір өнер бірдеңе үйреніп жүрсің бе? Қатысқан. Қайсыған? Ән. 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 Саған қазір үйде отырмау керек. Саған домбыраға да бар, не ұнайды? Ұнамаса суретке бар, ұнамаса биге бар, одан кейін әнге бар, одан кейін спортқа бар. Неге барғың келеді, бару керек. Жарай ма? Иә. Yeah. Меніңше сен көбіне кейде үйде отырғанды жақсы көретін сияқтысың. Иә. Yeah. Адамға дидарласу керек, көру керек. Сонда ғана қазақ айтады, жүрген аяққа жүрген мүлінеді дейді. Отырсаң, отырсаң. Иә, yeah, жантайып жатқан адамға дейді, жан жуымайды дейді. Жан жуымайтын болады. Келістік па? Иә. Yeah. Уәде бересің ба? Бүгіннен кейін шыққаннан кейін иә. Yeah. Үйірмеге барасың, мектепте араласасың, сөйлесесің. Иә. Yeah. Уәде бересің ба, жоқ па? Иә. Yeah. Иә yeah, ғой. Мхм. Uh-huh. Uh-huh. Достарың бар ма, құрбылар? Иә. Кім жақсы құрбыларың? Шұқыла, Қаракөз. Мхм. Ұлдардан достар бар ма? Жоқ. Ұлдар бұзық па кішкене? Иә. Мен жаңа байқадым, анаңмен сөйлескен кезде сен өте ашық екен мінезің, иә? Емін ашық сөйлесесің. Ал елдің алдына келген кезде, келген кезде сен көбіне иә, жоқ, иә, жоқ, иә, жоқ дейсің. Неге? Өйткені көп сөйлеспегендіктен. Ал журналист болам десең, мен секілді таңнан кешке дейін сөйлеу керек. Мен кейде эфирде отырғанда көресің ғой. Армас деп бастаймын, содан кешке дейін, аяғына дейін қарекетті берекетті бірақ бітіремін. Тоқтамаймын. Ал сен бүйтіп отыратын болсаң, сен келдің, ойла. Сен журналистсің. Иә? Мен қонаққа келдім. Мен қартайған Бейсен Құранбекпін. Сендер мені Қазақ телевизиясының қазір 60 жылдығы. Сендер бір 90 жылдығыма, 100 жылдығына шақырдыңдар. Сен осы ұлттық арнаның журналистсің. Ұлттық арнаның журналистсің. Yeah. Мен келдім, мен шалмын қаусаған, иә, отырым. Ал енді сен сол заманның мықты журналистсің. Ал сұрақ қой сен енді. Ал журналист, бастаңыз. Мен әлі білмеймін ғой, қалай сұрақ. Білмей деп қойма, қоя бер. Қалай тұрып жатсыз, денсаулығыңыз қалай? Деп үй бала шағаңыз қалай деп сұрай бер. Кеттік. Сен журналистсің. Денсаулығыңыз қалай? Құдайға шүкір, жақсы. Жүріп жатырмыз әйтеуір. Сіздің осы қарекетте жұмыс істегеніңізге қанша жыл болды? Мен қарекетте жұмыс істегеніме анау бір 2017 жылы шығардық қой. Содан бері мынау эфирден түспей келе жатырмыз ғой, шығарып келе жатырмыз. Зейнетке кейде шығайын деп сұранам, бірақ жібермейді мына басшылар. Отбасыңыз қалай? Отбасы жақсы, балалар өсіп кеткен. Құдайға шүкір, немере шөберелер бар. Солардың қызығын көріп жүріп жатырмыз. Болды ма? Болды. Көрді ба, қиын емес пе екен? Жоқ. Қиын емес. Өстіп-өстіп үйге барғанда жаттық. Бірте-бірте өзің мықты журналист болып қалыптасып кетесің. Келістік қой? Иә, рахмет. Келістік. Өзіңіз мұғалімсіз? Иә? Құдай өзіңіздің басыңызға да бір ауыр сын берген екен. Әй, осы Айназды қаратайын, қарекетке шығарайын деп, содан кейін денсаулықты түзеп жазылып кеттіңіз ба содан кейін? Иә. Осы балалар үшін негізі күндіз түні дұға етіп осы жазылсам екен осы ауруымнан деп. Содан өзім үшін Қытайға барып емделіп, Қытайға 3 рет барып келдім. Түгелдей сол жазылдым деп айтсам болады. Нешінші стадиясы еді?
Екінші стадия болған. Екінші стадия. Екінші стадияда 100% жазылуға толық мүмкіндік бар. Ешқандай да қиындығы жоқ. Дер кезінде қаратып, дер кезінде емделіп жазылу керек. Жалпы өзіңізбен ашылып сөйлеседі, мінез ашық па? Иә. Мінез ашық жау. Мен білмеген сұрақты қояды. Жанағы болмаса жанағы кез келген кет бара жатып мысалы неге ол сондай деген сияқты мысалы өткен журналистер солай болады, олар қызығу бәріне қызығады, неге ол бұлай, неге ол солай, ол үнемі журналист қызықпаса журналист емес, ол өзімен өзі үйінде отыра береді кітабын оқып. Я кітапты да оқу керек, бірақ бәріне қызығу керек. Мінезі сондай, әр нәрсеге қызығады, яғни ол білімді болады. Анаң ауырған кезде есіңде ме? Қатты ауырды ма? Иә. Yeah. Содан? Мен сағындым. Содан? Қытайға кеткенде. Сен жаңа анаң айтып қалды, қалай жазылғанын айтып қалды. Не оқытың сен сондан? Не деді? Құдайдан деді, не істедің деді? Жалынып сұрадым деді. Сұрадым деді. Мына енді Құдайдың құдіреті жаратқанның шексіз ғой. Ол біз нені сұраймыз, шын сұраймыз, ол соны береді. Бұл бірінші керек нәрсе. Бірақ оны сұрап қоймау керек, одан кейін не істеу керек? Еңбек ету керек. Иә, одан кейін не істеу керек? Әрекет ету керек. Қарекет жасау керек, иә? Ең болмаса қарекетке хабарласу керек, солай ғой? Иә. Ар жағын сосын көре жатамыз. Бізде қай жерлерге апардыңыздар дәрігерлерге? Біздің ұлттық көз орталығына алып бардық. Неше жасында апардыңыз? 2008 жылы мини операция дейді, сондай жасаттық. Нақты көз көреді ма, көрмейді ма, сол туралы анықтады. Сосын бар, осыдан 2 жыл бұрын барып қаралдық, жаңа мүгедектікке шығармай қойған. Содан сол кезде мүгедектіктен жаңа анықтамасын алу үшін әлбетте бәрін өту керекпіз ғой. Өту керек, қаралу керек, стационарға. Сол кезде бізге тағы да өзім мына екінші бөлімшелері бар, сол жерде осындай операция жасалады ма, мүмкіндік бар ма деп сұраған кезде жоқ деп айтты. Жоқ, жасалмайды деді. Сол кімнен сұрадыңыз? Сол дәрігерлерден, сол жақта жоқ деп айтты. Содан кейін ал кеше бізге айтты, жоқ, бізде жасалады, неге жасалмайды, бізге жасалады деп. Ал бірақ оға дейін мысалы біз бардық сол дәрігерлердің алдына квотасын жасау үшін, сол жаққа барған кезде сол кезде айтты, бізге жасалмайды деді. Мәскеуден жоқ, Мәскеуге анкета жібердіңіздер ма? Анкета жібердік. Мәскеуге? Анкета 5 жыл бұрын жібердік. Содан хат болмады, тағы да жібердік. Сонымен әртер осы 2 аптадай болды хабарласқанына. Өздері хабарласты. 14 сәуір күні ота жасаймыз. Ондай балалар енді жасалады ол операция, жасау мүмкіндік бар деп. Көретті ме? Сөйтіп айтты әртер. Содан үмітімізді үзбей, иә. Қай Мәскеудегі қандай мекеме? Медведев несіден. 14 сәуірде келіңіздер дейді. Ақшасы қанша дейді? Ақшасы енді 14 000 доллар деді. Ондай ақшаларыңыз бар ма? Жоқ. Мұғалімнің айлығы оған жетпейді? Жетпейді, кредит. Енді не жоспары? Енді несие алсаңыз өмір бақи төлейсіз. Несием бар басында. Өзім ауырған кезде несиемен. Өзіңіз ауырған кезде несие алғансыз, иә? Оны қайтару керек. Қайтару керек, әлі қайтарып жатырмын. Осындай жағдай, осындай жағдай. Балам үшін өз көзімді берер ем деп тұрсыз ғой біздің тілшілерге, солай ма? Иә. Бірақ енді ол мүмкін емес шығар, олай болмайтын да шығар. Құлкерім аға, көрдіңіз бе, анасы баласы үшін бәріне даяр, тіпті керек болса сол көзімді де берер едім дейді. Енді не деуге болады енді? Бұл бірінші, біз енді мынау зайырлық қоғамда жасап жатқанымызбен енді
біз Құдайға сенетін халықпыз. Жалпы тағдырға сенетін халықпыз. Енді Алла Тағала әр адамды әр түрлі жаратады. Бір тағдыр болыпты бұл қызымызға. Негізінде мүмкін Алла Тағала дәл осы қызымызға бір көзі мүмкін майып болған менен бұл қызымыздың мүмкін жан дүниесі өзінің қатарынан әлдеқайда сан мыңдаған адамнан артық болуы мүмкін. Басқа дүниесінде керемет бір биік нәрселер болуы сөзсіз. Мен үміттенем осы қызымның енді көзінің жазылып кетуіне. Дегенменен тағдыр ісі және бір көзі бар екен бұл қызымыздың. Өмірде енді мүлде екі көзі де майып адамдар бар. Қызымыз жазылып кетсін әрине. Енді жаңадан бері сізге берген жауабына қарағанда бұл қызымыздың жігері өте биік, өте жоғары, өзінің қатарынан жоғары. Тіпті жаңа ғана тамақтың барлық түрін жасаймын деген сөздің өзі мүмкін осы жерде отырған осы бар біздің қыздарымыз отыр. Осы қыздарымыздың өзіне де сабақ шығар сол деп ойлаймын. Сабақ. Иә. Өйткені бұл 10 жаста бұл бала 10 жаста бәрін жасаймын деген сөз, бұл сөзсіз оны 5-6 жасынан бері қарай істеп келатқан ісі бұны. Иә. Сондықтан мұндай құлындар аман болсын. Жалпы сол бір ғана көзінде кішкене бір жаңағы бір сынақ болып тұрғаны менен бұл баламыздың жігері өте биік. Баратын сапарына барып келсін иншалла. Біздің енді қолында жаңағы ақшасы бар азаматтар бар ғой қазір, Құдайға шүкір. Осы хабарды көріп деп ойлаймын. Керемет бір қазақтың бір азаматы осы қызымызға бір көмектесет деген ойдамыз. Жүбә жоқ қазір, енді жақсы азаматтар көп. Үмітсізденбейміз. Жүбә жоқ, ол жаққа барып келерсіздер. Бірақ мен Алладан тілеймін сол сапар осы қызымыздың шын мәнінде көзінің жазылып кетуіне себеп болса екен. Менің бір сабақтасым болушы еді. Осы бір көзінен тура осы сол көзінен жаңағы майып болады оны. Ақ көз дейді, жаңағы көзі кішкене сыртына қарай ағарып шығып тұратын. Бірақ енді оныкі жазылған жоқ. Көзі сыртына қарай шығып тұрды. Сосын бір күні екеуміз ойнап жүрдік бала кезіміз енді. Бір өгізді ұстап, аса өгізді үйретеміз деп шалма тастап ұстап әгінің алдыңғы аяғына шалманы іліп, басын енді жерге қарай имесе ол өгіз күш бермейді. Сөйтіп жатқан кезімізде өгіз қағып жіберді ана. Қағып жібергенде Құдайдың құдіретімен тура әгінің мүйізі кеп тура жаңағы майып көзге тиісін әгі. Тиді де кетті. Табан да әгі көз қызарып кетті. Содан енді үйіне кетіп қалды, бір ай оқуға келген жоқ. Бала кезімізде бірде қорқамыз, бірде қорыққанды білмейміз сіздің айтқанда. Иә. Бір айдан кейін әгі өзі менің құрдасым еді, келді. Бірақ ана жаңағы тел басқан көзі суалып кетіпті. Бұрын енді ол сыртына шығып кәдімгідей ағарып тұрады ғой. Қысқасы суалып жаңағы сөйтіп тартылып кетіпті. Оған ол бір ай бір есептен қайырлы болды. Өз табиғи ота жасалып қалды. Артынан ол ендегі жасанды көз салып сөйтіп өмірде осы күнге шейін бар ол азаматымыз. Былай тіпті біреу жаңағы енді білетін адамдар болмаса оның бір көзінің майып екенін ешкім білмейді. Жаңа жасанды көзбен жүр. Бірақ енді өмірде бала шағалы үрім бұтақты, қысқасы жаңағы көп нәрсені біледі. Сондай азамат, яғни ешқандай одан ол жаңағы енді тағдыр деп білді, одан рухы оның жасыған жоқ. Мәселе қызым, енді рухыңды жасытпа қызым, рухыңды жасытпа жарығым. Ол Алла Тағала бір сынақ қыпты қызымен. Сен 10 жаста болғаның ба, көкірегің ояу екен жарығым. Сенің көзіңнің жазылып кетуін Алла нәсіп қысын. Бірақ Алла Тағаланың Құранының аятынан бір аятты оқып, осы көзді жазып, себеп болып қалатын болса, солай болатынына ешбір шүбәланбаңыз. Ол жағынан да көріңіздер, бірыңғай бір жағынан жаңа медицинаға дұрыс, сол екі қадамды тең басқан дұрыс деп ойлаймын. Енді құлыным, енді сенің рухың төмендемесін, биік ұстау өзіңді,
сен қазақтың қызысың, Құдайға сенетін сенің атаның мысал. Жарығым сондықтан саған мүмкін Алла Тағала басқаға бермеген дарын берген болуы мүмкін. Басқаға бермеген, екі көзі барға бермеген көретін жан дүниеңнің ашықтығын берген болуы мүмкін. Соныңа мән бере ғой. Алла Тағала осы хабарды естіген азаматтар болса, қолында ақшасы бар азаматтар қазақтың осы бір алтын қызына жіба жоқ көмектеседі деген үміттеміз. Рахмет. Сандуғаш Есенбекова дейтін әпкең, сенің журналист, сені әтейлеп шақырдық, иә, бір жағы журналист болу үшін не істеу керек, қазден бастап нені үйрену керек, соған қазір саған кеңес береді. Тыңдаймыз, иә? Кішкентай ғана Айнас, сенің 10 жаста екенді естіп, мен өзімнің баламен жаста екен. Мен де анамын, сондықтан түсініп отырмын. Әжейдің де жағдайын түсініп отырмын. Жалпы қазір қоғамда Бесенаға біз алыстағы ағайын тұрмақ, жақындағы көршіміздің жағдайын білуге мұршамыз келмейді. Өйткені күнделікті қарбалас тіршілік, бітпейтін әркім өз-өзімен әлек қазір. Сондықтан дәл қазір қоғамда халықтың жүрегіндегі ауыр дертті қозғайтын, ашы шындықты ашып айтатын осындай қарекет бағдарламасының ашылған кезде бірден бір қуандығандардың қатарында болдық. Өйткені халықтың төбесіне шыққан күн секілді бағдарлама болды расы керек. Жалпы сіздердің бағдарламаларыңыз осы халықтың жүрегіне жол таба отырып, ғұмырлы болса дейміз. Ары қарай да жалғасын тапса дейміз, өйткені оның бір дәлелі қаршадай ғана қыздың өзі қарекетке хабарласыңызшы анашым. Бұның өзі қаншалықты сіздің бағдарламаңыздың кішкентай қыздың жүрегіне жол тапқандығының дәлелі. Айнас, кішкентай жарығым айналайын, сені қыздар хабарласып айтқан кезде мен Айназды қалай қуантсам екен. Енді Алла береді дертті, дауанды Алла береді. Сондықтан кішкентай болса да саған сыйлығым бар. Сен әйтеуір қос жанары көрмей қалған жандардан қарағанда тәуір, Аллаға шүкір 12 мүшең сау. Тек қана бір ғана сол бір көзіңнің қарашығын ашсақ болды. Біз сенің батылдығыңа қарап қазір сүйсініп отырмыз. Осынша халықтың алдында өзіңді еркін ұстауыңа қазір қыздар әкеліп берер. Шағын ғана сыйлығым бар. Соны өзіңе ала ғой, қабыл ала ғой. Сандуғаш әпкең арнайы сыйлық алып келді. Ашып көресің бе? Не бар екен ішінде? О, күшті рюкзак, анаң қара. Ішін ашсаң адиал, ішін ашсаң жамылғы бар, өте әдемі. Айназдың анасына сабыр тілеймін, дұғаңызды үзбеңіз. Және осындай баласы үшін ананың дұғасы қабыл дейді ғой, әженің дұғасы қабыл. Сондықтан үміттеріңізді ақтасын, Айназ. Өзінің ерге бергісіз қабілеті, батылдығы бар екен, тек алға. Саған сенеміз, және көзіңнің келесі бағдарламада жазылып, екі көзіңнің ашылып, осында келіп бізге бағдарлама жүргізгеніңе куә болайық болашақта. Рахмет. Бұл болсын дейді, ғалым апайыңды, профессор апайыңды шақырдық Алматы мемлекеттік университетінен. Бұл кісі саған, енді сен мектеп бітіресің ғой, мектеп бітірген соң оқуға түсуің керек қой, дұрыс па? Соған қалай дайындалу керек, соны да айтып береді қазір. Айналайын, Айнас. Бізде қазақта жақсы мақал бар, әке көрген оқ жанар, шеше көрген томшер деп. Мен жаңағы бағдарламаның басында көрсеткен көріністен, және сен нағашы апаң менен Бесен ағаң сөйлескен кезде сенің анаңның қайсарлығына, анаңның сендер үшін өзінің өмір менен өлімнің арасындағы арпалысып кішкентай ғана балапандары үшін мінекей құлан таза жазылып сенімен бірге мына қарекетке келіп отырғанда мен басымды иіп отырмын. Шынында да Айна, сен бақыттысың, өйткені сенің қасыңда анаң бар. Өйткені ана баланың бас ұстазы. Өйткені сенің мына қазіргі тамақ пісірем дегенің, үй жинайым дегенің, 10 жасар болсаң да үлкен кейбір біздің өзіңнің әпкелерің жасай алмайтын тірліктерін жасап отырғаныңа мен ризашылығымды білдіремін, айналайын. Жалпы біздің қазақтың қыздар батыр, қайсар. Өзің білесің, 10 жасарсың, мектептің бағдарламасында да бар, Мәншік, Мәметова апаңды алайық,
Лотан соғысы кезіндегі Әлия Молдағұлова паңдалайық, одан бердің келе 86 жылғы Ләззат Асанова сияқты 16 жасар өзім жа елім деп, халқым деп, ал сенің оның қасында сенен одан да үлкен ерлік шығады деп ойлаймын. Біз Абай атында Қазақ ұлттық педагогикалық университетінде өзіңнің денсаулығыңды одан ары қарай түзеу үшін бізде арнайы педагогикалық, яғни дефектология деген мамандық бар. Сол кез, сол мамандықты сенің жаңа көзіңнің жалпы мәселесімен айналысатын бөлімше бар. Сол қазіргі мына өзің неден университеттің сайтынан кіріп, сол дефектология деген мамандықты қарап, бізде мүмкіндігі шектеулі жүре алмайтын, көзі көрмейтін, тіпті жаңағы құлағы бір құлақ естімейтін де балалар, студенттер келіп оқиды. Бірақ әрқайсының өмірге деген құлшынысын бір Алла Тағаланың арқасында мінекей жоғарғы оқу орнында оқып, жоғары білім алып жүр. Жаңа мына ақын ағаң айтқандай, журналист апайың айтқандай, мына отырған, мына осында келіп отырған біздің студенттеріміздің барлықтары да сенен бір Алла, сенің айназ айналайының екінші көзіңнің жарық көріп кетуіне біз кәміл сенеміз. Алла Тағала сені қолдап, желеп, келесі бір осы Бейсен ағаңның қарекетінде осындай передачада мен шынымен болдым ба деп, өзің осы бағдарламаны ағаңа көмекші болып жүргізуіңе тілектеспін. Көңілген кішкене күшті болып қалды ма? Сетті ма? Ең бастысы, жаңа анаң айтқандай жалбарындым деді ғой, бір құдіретті күш бар, сол күшке сенетін болсаң, иә, сөйтіп сұрайтын болсаң, содан кейін үнемі қарекет жасайтын болсаң, тиісті арнайы көз институты бар, арнайы мамандар бар, мықты дәрігерлер бар, кәдімгі бір жанашыр мейірбан адамдар бар, жолы бәрібір табылады. Екі ақ нәрсе бар, адамның басына қиындық түскенде екі нәрсе бар, адамдар екі түрлі қарекет жасайды. Бір адамдар сары уайымға салынады да өздері бір мұңайып отыра береді, олар отырған сайын одан сайын соны балшыққа бата береді. Ал бір адамдар бар, мен үнемі айтам, ол қандай басында қиындық болмасын соның шығу жолын іздейді, қарекет жасайды, алдыға жүреді, іздейді, адамдармен сөйлеседі, мамандарға барады, дәрігерлердің алдына барады, басқа мәселе болса соны шешетін адамды іздеп табады, сол арқылы өзінің мәселесі шешіліп бақытты өмір сүреді. Меніңше сен осы екіншісін таңдайтын сияқтысың, солай ма? Иә. Yeah. Қарап жылап отырмаймыз, солай ғой? Жоқ. Әнді де айтамыз, биді де билейміз, сабақты да оқимыз, иә? Реті келген кезде, кезегі келген кезде отаны да жасаймыз. Жасаймыз, жасаймыз. Одан қорықпаймыз. Солай ма? Иә. Yeah. Біз көз институтында толық тексерттік қой. Бәрін қаратып шығардық. Мына жерде осы Лұқман Нұрланұлы дейтін ағаң келіп отыр. Осы көз ауырлары институтында балалар бөлімі бар. Соның меңгерушісі біздің хабарымызға бірнеше рет келген, өзің секілді балаларға ақыл кеңесін берген, көмек қолында созған. Біз бүгінгі хабарға шақырдық. Осы Айназдың анализдерінің қорытындысы не болды? Не істеуге болады? Мәскеуге жібереміз ба, жоқ басқа жол бар ма дедік? Тыңдайық ағаңды. Сізді қарекет бағдарламасына үлкен алғыс білдіргім келеді. Осы Айнастың сұрағын, мәселесін көтергендеріңіз үшін. Айнастың жағдайы сирек жағдай. Біріншіден ауру, туа пайда болған ауру. Екіншіден 10 жасқа толып отыр, яғни біраз уақыт бойы бұл көзі дұрыс көрмеге келген. Үшіншіден қыз бала, ол да қыз үшін маңызды жай. Сондықтан Айнасты біз жаңа видео сюжеттен көргендеріңіздей толық зерттеп, бүкіл көздің басқа құрылымдарын тексеріп, ар жағын тексеріп, тор қабығының сетчаткасының функцияларын тексеріп, консилиум жинадық. Сонда институттың ең сондай тәжірибелі хирургтары қарады. Сол консилиум нәтижесінде Айнасқа қасан қабығын ауыстыруға, ота жасауға болады деп шешімге келдік. Оо.
өзіміздің дәрігерлер жасайтын болды. Естідің бе? Иә. Көрдің бе мені? Мәскеуге бармай-ақ, қиналмай-ақ, ақшаны сұрамай-ақ. Ақшасы қанша оның? Портал арқылы ол операцияны тегін жасаймыз. Тегін, тегін. Тегін. Күрделі емес па? Күрделі оталардың бірі. Yeah. Яғни мамасы дұрыс айтады. Алдында 2 жыл бұрын келгенінде мұндай оталар Қазақстанда жасалмаушы еді. Бұрын жасалмаған жоқ па? Жоқ. Бұрын жасалатын. Бірақ соңғы жылдары трансплантация бойынша заң өзгергеніне байланысты материалмен бір мәселелер пайда болды. Yeah. Сол мәселені біз былтыр шешіп, Ақштан арнайы материалды Қазақстанға әкелу жолын тауып, осы оталарды қайта бастадық. Қайта бастадыңыздар ма? Сол былтырдан бері. Біз трансплантация туралы 5-6 рет хабар жасадық. Сол 5-6 рет жасаған хабар да бекерге кеткен жоқ. Әйтеуір заңды қабылдауға да әсерін тигізді дейміз. Бұл өте керек болды. Көрдіңіздер ма? Осындай, егер бұл сол заң қабылданбайтын болса, осы Айназға дәл қазір көмектесу мүмкін болмас еді. Солай ма? Иә, дұрыс айтасыз. Өте маңызды заң. Соның арқасында Айназға бүгін осындай ұсыныс жасап отырмыз. Институттың қолынан келеді деп айтып отырмыз. Рахмет. Рахмет. Апа, естідіңіз ба? Естідіңіз ба? Рахмет. Бұрын жасалмаған елде, өйткені трансплантация туралы, сол адамның белгілі ағзаларын ауыстыру туралы заң болмаған, ол қабылданды. Былтырдан бері енді осыны қолға алады. Көз ауырлары институты Алматыда орналасқан. Айназды бүкіл мықты хирургтар зерттеп, тексеріп, өзіміз жасаймыз, қалпына келтіреміз деп отыр. Қуанып отырмын іште. Өйткені Қазақстанда жасалмайды деген үмітімізді үзгенбіз. Енді иә, бәрі жақсы болады. Бәрі жақсы болады. Сәтті болады десеңіздер, сәтті болады. Иә. Бұрын жасалды ма қазір? Осы соңғы кездер балаларға жасалды ма? Иә, балаларға да жасалып жатыр. Жақында бір 2 апта бұрын бір жас 2 айлық балаға жасадық. Аха. Батыс Қазақстаннан келген бала, иә, ол да туа біткен. Иә. Туа пайда болған ақ түсі емес. Яғни шешесі қазір анасының правасынан айрылып отыр. Өйткені балаға дұрыс қарамағандықтан кішкентай нәрестенің көзіне ақ түсті. Содан бір көзі ағып кетті, екінші көзіне ақ түскенін біз жақында қасаң қабығын ауыстырып қалпына келтірдік. Көз көреді. Бала өте кішкентай, яғни кейін белгілі болады, бірақ қазір жарқырап қарап отыр. Мен бір сұрауға да бір кейде батылым бармай отыр. Ауыстырылғаннан кейін, қасан қабақ дейсіздер ме? Сол ауыстырылғаннан кейін не болады? Айнасының жағдайында. Бір жағынан қазір Айнасының көру жетілігін тексергенде жарық көрмейім дейді. Ол кішкене күмәнданып тұр біз. Өйткені көздің ішкі құрылымдары, көру нерві торға бап жұмыс дегенде көз жарықты көруі керек. Екінші жағынан электрофизиологиялық зерттеу жүргіздік. Яғни анау тор қабықтың ол ми сияқты нервті ткань, соның электр потенциалдарын зерттегенде кішкене импульстар бар екен. Бар екен. Иә, сондықтан үмітіміз бар. Үміт бар. Енді үміт бар. Көреміз. Иә, бәрі жаратушының қолында, импульстар бар, ішкі қабатта. Яғни үміт бар. Ата-аналарға тура осындай Айназдың диагнозы секілді балалар ауылдық жерде болуы мүмкін. Оларға қандай кеңес бересіз? Дұрыс айтасыз. Сол осы ота жасалмағаннан бері 60 шақты бала кезекте тұр. Бәріне дер кезінде отауды жасауды тырысамыз. Яғни мұндай ата-аналарға біріншіден окулистке барып тексеріліп, сонда бізге келіп толық тексеріліп жүргізіп, кезекке тұрып портал алуға мүмкіндіктері бар. Бұл баланың өміріне әрине өте үлкен әсер тигізеді. Баланың дамуына социалдық жағынан өте маңызды, сондықтан ата-ана жағынан осылай балаларды тексертіп
ота жасаған, жасауға жағдай болғанда, осындай жағдай туғызып, бізге әкеліп, кезекке қою өте маңызды деп айталам. Яғни бізге келіңіздер, балаларыңызды тексерту керек. Уақыт өткізіп алмау керек. Ол бұл өте маңызды жай. Уақыт өткізіп алмау керек. Мысалға, балардың туа пайда болған ақауларын не ғұрлым ерте жасасақ, соғұрлым көздері дұрыс дамиды. Яғни, баланың көзі даму үшін, оның ішіне жарық түсу керек. Сонда ғана көз дамиды. Яғни, көзді өссін деп күтіп жүрмеу керек. Не ғұрлым ерте қарату керек. Тағы бір нәрсе байқадым, сұрамасам болмайды. Осыдан бір, мен енді сіздерге осыдан бір 10 жыл бұрын ба, 15 жыл бұрын барғанмын. Содан кейін осы былтыр ініміздің баласы соған түсіп, соған арнайы барып көрдім. Адамдардың, сіздердің пациенттеріңіздің саны 10 рет өсіп кеткен ба дедім. Өте көп, көбісі балалар. Неден? Компьютерден, телефоннан емес па? Неден бұл? Неге көбейіп кетті көз аурулары? Рас па көбейіп кеткені? Шын айтасыз, бізде үлкен, жас үлкен дәрігерлер бар, олар айтады, бұрында соншама науқас болмаушы еді. Өте көп. Қазір науқастар көп-көбейіп кетті. Бір жағынан, балаларға айтатын болсақ, туа пайда болғаннан қаулар көп. Экологияға байланысты, аналардың денсаулығына байланысты, ол өте маңызды нәрселер. Екінші жағынан, дұрыс айтасыз, көзге түсетін жүктілік көбейді. Компьютер, телевизор, планшет, ол да көздің көруіне қатты әсер етіп жатыр. Телефон, смартфондар әсіресе. Мысалға біз қазір мектептерде бір жаңа бағдарлама енгізіп жатырмыз. Мектепке түскен балаларды зерттегенде, балалар мектепке барғанда 5% ғана нашар көреді. Ал мектептен шыққанда 45% нашар көреді. Кең жартысы. Яғни әрбір екінші баланың көзі нашар көреді. Үш жерде отырған балалар, қыздардың көбісінің көздері нашар көреді, бірақ бұлар ұялғандықтан көзәйнек, көзілдірік тақпайды. Яғни ата-анасы баласының көзін кішкентай кезінен күту керек. Көзге режим жасау керек. Ең көзді, ең көп жейтін нәрсе саған ана көзді қазір ерекше сақтау керек. Көзді ең көп жейтін бұл қолындағы телефон, смартфон, оны қараңғыда қарау. Және оны күніне жарты сағаттан көбірек қарау. Компьютер, күні-түні компьютерде отыру. Ол көзді, сау көздің өзін әбден әлсіретіп жібереді. Сондықтан телефонды тық, жайғана телефон ал, компьютерге көп қарама, түкке қажеті жоқ. Келістік па? Саған көзді жаттықтыру керек, көздің жаттығулары керек, сосын дәрігерлерді күту керек. Міне, қазір уақыт келеді, портал алынады, оның бәрін жолын өздері көрсетіп береді. Ота жасадаймыз, бәрі жақсы болады. Сенесің ғой бәрі жақсы болатына? Яғни ата-аналар, балаларына ерте бастан көз гигиенасын үйрету керек қой, солай ма? Ата-аналардың назары балаларында болу керек. Яғни балаларының көп анасы балаларын телевизордың алдына мультфильм қаратып отырғызып кетеді, қолдарына смартфон беріп, өз істерін жасай бастайды. Ол дұрыс емес жай, мен бала ол уақытта бүкіл назары сол қарап жатқан мультфильмде, қарап жатқан бағдарламада болады. Яғни біріншіден тәрбиесіне әсер болады, екіншіден көзіне зиянды зат, үшіншіден гиподинамия, бала қозғалмайды, ойнамайды. Сондықтан оның зиян нәрселе жақтары өте көп. Сондықтан көзімізді жас кезден сақтаймыз, балаларға шектеулі түрде ғана тұтынуға береміз, смартфонды да, компьютерді, басқаны да. Өйткені бұл мына жарық дүние дейтін, бұл керемет дүние. Оны көру үшін көз керек. Жай ғана көрмеу керек, оны жақсы көру үшін көзің жақсы көру керек. Ал кейде көзде осындай туа бітті нәрселер болса, онда қарап отырмай, айна сияқты істеу керек. Қарекет ету керек. Ал қарекет түбі? Берекет. Аман сау болыңыздар. Ота сәтті өтсін деп тілеймін. Ота сәтті өтеді. Ота сәтті өтеді. Бәрі жақсы болады, айна. Жарай ма? Журналист болу үшін дайындаласың ғой алдыға? Иә. Жақсы. Арманыңа жет. Бақытты бол. Рахмет.